Эмма Готлиб Йоган және Вильгельм. Қарағанды облысында дүниеге келген төртемнің жағдайы қалыпты. Саран қаласында тұратын отбасының бұл алғашқы балалары. Үш ұл мен бір қыз бала өз мерзімдерінен бұрын дүниеге келіп отыр. Анасы олармен екі ай бойы облыстық перинаталдық орталықта дәрігерлердің арнайы қарауында болды. Ақ халаттылардың айтуынша қазір олардың өміріне еш қауіп төніп тұрған жоқ. Они все разные, да, у них это. Төртеуі төрт түрлі, мінездері әр түрлі. Біреуінің көңіл күйі болмай жыласа, екіншісі тып-тыныш қана ұйықтап жатады. Бұл біздің көптен күткен балаларымыз. Біз әрқашан көп балалы ата-ана болуды армандадық. Қазір бірден төртемнің анасы болдым. Өте қуаныштымын.